ауылдық деңгейде әсіресе азаматтардың тұрмысы жұтаң неге сол атырау облысының жәнегі бүкіл ресурстарын пайдаланып отырып сол жердің балаларына біз білім алу үшін нақты жағдай жасап бермейміз ұлттық байлықты тең түрде бөлудің әртүрлі тетіктерін жасау керек азаматтардың сайлауға және сайлануға құқы принципін іс жүзіне асыратын болады олигарх деген ол құбылыс ретінде жойылу керек жер бүгінгі таңда сол бұрынғы атқамінерлермен қазіргі таңдағы латифуцистердің қолында ауылда 350 жүз мың сапалы жаңа жұмыс орындар пайда болды елу бес мың квартира салу мәселесі қазір шешіліп жатыр үкіметті басқарып отырған азаматтардың пиғылын өзгерту керек жаңа азаматтар келу керек міндетті түрде келу керек жаңа моральдық тұғырнама жасау керек жаңа қазақстанды қалыптастыратын ол билік емес ол азаматтар құрметті қазақ елі біз бүгін ұлыс сұхбатты жазып отырмыз өздеріңіз білесіздер алда сайлау келе жатыр егер ұлыс медианың редакциялық саясатын оқып көрсеңіздер біз сайлауға үлкен мән қойып жатырмыз жазып жатырмыз айтып жатырмыз өйткені барлығымыздың көксегеніміз ол жаңа қазақстан әділетті қазақстан осы тұрғыда ақпаратты жан жақты беру мақсатында өзеріңіз білесіздер біздің қонақта студияда әртүрлі қоғам қайраткерлері болады оппозиция өкілдері болады билік өкілдерінен де адамдар келеді сонтында бүгін осы алда келе жатқан сайлау мәселесін көтеру мақсатында қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің депутаты саясаттанушы ә, сайыров ә, ерлан мырзаны шақырып отырмын ерлан мырза ә, уақыт бөліп келгеніңізге рахмет ә, көбіне бізді ұлыс медианы бір керемет қырып жойып ә, бәрін сынап тастайтындай бізден қонақтар қашып қашып былай жа... енді ә, сәл ә енді қарайластырып келет, өзіңіз бірден келісіп келіп ә, шақыруымызды қабыл алғаныңызға көп рахмет сіздерге рахмет ә, енді барлығымыздың ә... Қантардан кейінгі жалпы қазақстандағы жағдай күрт өзгерді біз журналистер ретінде сіздер депутат ретінде мәжілістің жұмысында біз байқап көріп жатырмыз қазіргі айырмашылықты шапқылап аймақтарды аралап жүгіріп жүргендеріңіз шыны керек маған ұнайды дегенмен де әлде алда жасалатын жұмыс көп деп ойлаймын енді ерлан мырза келе жатқан президент сайлауының біздің еліміздегі саяси жүйені дамыту бойынша рөлі қандай болмақ ә, бұл жерде кішкентай ә, кешенді жауап беру керек қазақстанның ә, дамуының отыз жылында өкінішке орай біздің елімізде ә, саяси институттар құрылмады 30 жылдың бір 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 15 жылының ішінде бүкіл саяси процестердің барлығы бір тұлғаның айналасында болып сол тұлғаны ұлықтаудың мәселесімен ғана болды міне осы саяси институттардың қалып қалыптаспауы қазақстанның мемлекеттілігін дамуына сонымен бірге мынау саяси жүйенің арғарай қарай қарқынды дамуына үлкен кері әсер етеді енді өздеріңізге белгілі сол мынау екі мың жылдан бастап билік тармақтары ө, заң шығарушы ө, атқарушы сот билік тармақтарының барлығы формализмге айналып кеткен болатын ө, бүкіл саяси шешімдердің барлығы бір жерден шығып отырды ө, және тәуелсіз болатын саяси саяси институттардың тармақтарының барлығы ол сол бір адамның айтқанын істеп отыр бұл ә, біздің еліміздің ә, мынау классикалық түргіде ә, саяси ұлт жасау тұрғысынан ә, өзінің кере әсерін алып келді енді ә, осы аяққы үш жылдың ішінде жаңа ә, президент қасым жомарт кемелұлы тоқаев ең бірінші осы біздің елімізде саяси институттарды тармақтарды қалыптастыру керек деген мәселені қойып отыр бүгінгі таңдағы ә, заң шығарушы парламент атқарушы үкімет және сот тармақтарының барлығы қазір бір бірінен тәуелсіз автономды түрде жұмыс істеу керек бұл біздің еліміздегі саяси системаның тұрақтылығын алып келеді сонымен бірге мынау саяси институттар аймақтарда да бар ол маслихаттар аудандық деңгейдегі қалалық облыстық деңгейдегі мәслихаттар ә, сол халықтың ә, мұңын айтып халықтың жоғын жоқтап отыратын ә, үлкен саяси институттарға айналу керек міне осыған қазір алғы шарттар жасалынып жатыр ол қалай жасалынып жатыр енді біріншіден жаңа, жаңа парламент жүйесі қалыптасқаннан кейін енді жаңа жылдан кейін бәрібір парламент сайлауы болады ғой сол кезде тек қана мәжіліс емес маслихаттардың да сайлауы болады аудандық деңгейдегі маслихаттың депутаттары тікелей сайлаудан өтеді яғни халық аудандық деңгейдегі маслихат депутаттарын тікелей өзі сайлап алады облыстық деңгейдегі маслихаттың депутаттары елу пайызы тікелей сайлаудан өтеді елу пайызы партияның тізімімен өтеді және ең негізгісі мәжіліске осы бір мандатты округтен сайланған аймақтардан тәуелсіз депутаттар келеді бұның барлығы біздің еліміздегі конституцияның ең негізгі принципі ә, азаматтардың сайлауға және сайлануға құқы принципін үш жүзіне асыратын болады яғни біздің саяси жүйеміз конституцияның аясына міне осы өзгерістерден кейін қайтадан қайтып келеді екіншіден ә, ұрпақтар сабақтастығы деген үлкен ұғым бар отыз жылдың ішінде мынау маслихаттарда депутаттар көп ауыспаған сол азаматтар отыз жыл бойы депутат болып отырған яғни мысалы үшінге, аудандық деңгейдегі әкімнің өзінің айналасында жүрген азаматтар депутат болады олар сол ауданның әкімінің жаңағы бюджет бойынша айтқанын істеп отырады облыстық деңгейде де депутаттар солай болған енді сондықтан қазіргі таңдағы ең негізгі мәселе осы аудандық қалалық облыстық депутаттардағы мастихатқа жаңа буын өкілдері келу керек ондай азаматтар бар сондықтан бүгінгі таңда міне осы аймақтық деңгейде осында өзгерістер болатын болса онда әрине біздің елімізде саяси жаңару содан басталады және қазір ә, сенатта ә, парламент партия жөніндегі жаңа заң ә, ә, жобалары сенатта осы заң жобаларына ә, байланысты ә, партияны құру жеңілдейтін болады яғни партияны құру үшін бұрынғы тәріздес жиырма мың адам емес бес мың адам қолы болу керек сонымен бірге аймақтардағы жаңағы филиалдардың мәселесі де жеңілдетіледі Ә, бұрын егер партия құру үшін міндетті түрде ә, бір тоғыз жүз адамның жаңағы ә, съезде болу керек болатын болса онда жаңағы төмендеп жатыр бұның барлығы партияны құруды анағұрлым жеңілдетеді сондықтан менің ойымша сол келесі парламент жаңа, сайлауында жаңа саяси күштер жаңа саяси партияларда пайда болады қазірдің өзінде бір он шақты әртүрлі инициативті топтар қазірдің өзінде жұмыс істеп жатыр міне осының барлығы біздің еліміздегі саяси жүйенің күрделенуіне екінші жағынан мынау саясатқа жаңа азаматтардың келуіне алып келеді міне саяси жүйенің эволюциялық тұрғыдағы өзгерісі дегеніміз осы және ең негізгісі өздеріңізге белгілі енді бізде отыр жылда бір президент болды президент тоқаев конституцияға бір саяси тұлға бір президенттік мерзім деген принципті енгізді яғни бұл біздің еліміздегі саясаттағы монополияны сонымен бірге мынау билікті узурпация жасауға мүмкіндік бермейтін қадам міне егер осыған қарайтын болсаңыз онда президенттік институт және парламент институты өкілетті институттардың барлығы осындай түбегейлі өзгерістерге ұшырайтын болады міне ә, бүгінгі таңдағы біздің барлығымыздың айтып жүрген эволюциялық бірақ түбегейлі ә, саяси өзгерістер дегеніміз міне осында жатыр ә, яғни ә, келесі сайлауларда қазақстанда аймақтарда облыстарда сонымен бірге республикада Ә, біз жаңа тұлғаларды ә, көруіміз қажет ал ә, аймақтарды деп жаңа айтып кеттіңіз онда барлығы білесіз ғой әкімге байланысты әкім қандай келет, сол әкім өзінің қасына өзін жақтайтын ә, соның сөзін сөйлейтін лоббистерін қасына жинап алып ә, отырмайтынына кім кеп ол мәслихаттарда аймақтарда аудандарда не болып жатқанын орталық біл біз жақсы қан, білеміз ғой мен өзім ө, облыстық ө, аудандық деңгейде көптеген сапарлар жасаймын көбінесе осы шекаралық аудандарға қазақстанның қай аймағында болса да ө, қазір аудандық деңгейде азаматтардың саяси деңгейі өте жоғары және саяси талабы өте зор қазірдің өзінде осы аудандық деңгейде мынау тәуелсіз өз кандидаттардың өздері депутат болуға дайындалып жатыр сондықтан қазір заман өзгерген ә, сонымен бірге заманның саяси лебі өзгерген менің ойымша керісінше ә, осы біз осы сайлауда ә, аймақтық деңгейлерде жаңа келбеттегі жас азаматтарды күтеміз және олардың осы маслихаттарға келуге толық мүмкіндігі бар енді президент сайлауына ә, мәселесіне оралса, қасым жомарт тоқаевтың алды ә, бағдарламасының халқымыздың жаңағы әлеуқатын ауқатын арттыру саласында үлкен бастамалар айтылды біз, жаз, біз бәріміз жазып жатырмыз енді осы тұрғыда қандай басым бағыттарына назар аударар едіңіз ә, бүгінгі таңдағы ең негізігі мәселе ол ә, халықтың ә, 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 әлеуқатын ауқатын арттыру былайша айтқан кезде халықтың тұрмысы жұтаңдап кетті бұл бірінші мәселе екінші бір өте үлкен мәселе бар енді әрине отыз жылдың ішінде бізде экономика қалыптасты біз ә, мемлекет өзінің бүкіл бюджетіне халықтың қалғын алдына жауап береді бірақ дегенмен де осы ұлттық байлықты ә, мынау халыққа әділетті түрде жаңағы үлестіру жөнінде де үлкен проблема болды бүгінгі таңда мынау бүкіл әлемдік банктің мәліметтері бойынша қазақстанның бір пайыз әсіре бай азаматтары қазақстанның ұлттық кірісінің 15 бес пайызын бақылап отыр бұл өте үлкен дисбаланс екінші жағынан ә, дәл қазір қазақстандағы кедейдің кедейлердің проценті өкінішке орай өсіп бара жатыр бүгінгі таңда қазақстандағы кедейлердің саны бесте бір пайыз біз тәріздес ә, мынау ресурстар көп мемлекет үшін әрине бұл өте көп сондықтан ә, президент тоқаев ең бірінші мәселе ол әлеуметтік әділеттілік мәселесі ә, мынау ә, біздің халқымыздың ә, тұрмыс тіршілігін халықаралық ә, ә, деңгейге жеткізуіміз керек осы ә, экономикадағы монополиялларды жойып мынау біздің ұлттық байлығымыз халықтың барлығына әділетті түрде бөлінуі қажет деп атап өтіп отыр өті міне осы жердегі ең негізгі мәселе ол кедейлік дегеніміз тек қана материалдық жағдай емес кедейлік дегеніміз ең бірінші ол психология ол тәрбие және ол ең негізгісі адамның білімі білімді азаматтар кедейлікке ұшырамайды сондықтан ең негізгі мәселе біздің балаларымыздан бастауымыз керек тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында мынау біздің мектептерді бүгінгі таңда күрделі жөндеуден өткізу мәселесі бар қазақстанда 7500 мектеп бар сол 7500 мектептің жылына мың мектебі мынау заманауи технологияға байланысты күрделі жөндеуден өтетін болады және екінші бір мәселе бұл әсіресе ауылдағы мектептерге байланысты мынау нақты ғалымдар робототехника айти технология физика химия кабинеттері енді моральдық тұрғыдан әрине әсіресе ауылдық деңгейлерде ескіріп кеткен сондықтан ә, осы жеті жылдың ішінде қазақстанда жеті осы нақты ғылымға байланысты кабинеттердің барлығы модернизация жасалады яғни ауылдағы біздің балаларымыз осы қаладағы балалардың деңгейіндей білім ала алатын болады міне адам капиталын дамыту дегеніміз осы және қазақстандағы бүкіл мектептердің барлығында бастауыш кластың балалары тегін ыстық тамақпен қамтамасыз етілетін болады бұл әділетті әлеуметтік әділеттіліктің элементі өйткені шынын айту керек ауылдық деңгейде әсіресе азаматтардың тұрмысы жұтаң ә, сондықтан балаларды ә, барлығын бірдей ә, тамақпен қамтамасыз ету ол балалардың моральдық деңгейіне үлкен ә, жақса әсер болады сонымен бірге ә, біз бүгін айтып жатырмыз ә, денсаулық сақтауда қазақстан белгілі бір жетістіктерге жеткен ә, бірақ дегенмен де ауылдарда әсіресе шалғай ауылдарда қазіргі таңда медпункт жоқ оны біз өзіміз ауылға барып көріп жүрміз медпункт болса ол жабық тұрады өйткені фельдшер жоқ сондықтан тоқаевтың ә, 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 сайлау алды бағдарламасында ә, осы бүкіл қазақстанда 700 ауылдарды шалғай ауылдарды осы заманауи технологиямен қамтамасыз етілген медпункттер салу және фельдшерлерді әкелу мәселесі қарастырылған бұл өте өзекті өйткені енді ә, мынау шалғай шекаралық ұм, ауылдарға барсаңыз ол жерде мектептің өзі жұтаң болады ол азаматтардың медицина қызмет алу өте қиын өйткені ол жерлерде медпункт жоқ болғанның өзінде және материалдық техникалық жағдайы өте жұта. міне осы жаңеғы ауылдық деңгейде осындай медпункттарды салу сонымен бірге телемедицинаны дамыту бұның барлығы әрине ә, біздің еліміздегі адам капиталын дамытудың үлкен бір бағыты және енді бұл өте бір жаңа бағыт деп айтса да болады мынау ұлттық қордың таза ә, пайдасының елу пайызы ә, біздің енді 18 жасқа дейінгі балалардың есепшотына тікелей аударылатын болады ә, бұл ә, осы ә, біздің еліміздегі мынау материалдық ұлттық материалдық игіліктерді мынау әділетті түрде бөлудің үлкен бір элементі және ә, самұрық қазынаның таза пайдасының жеті пайызы қазақстан халқы қорына аударылатын болады ал енді қазақстан халқына қоры бүгінгі таңда осы балалардың жаңағы сирек кездесетін аурулары немесе мынау ә, шалғай ауылдардағы білім деңгейін көтеру мәселелері бойынша қазір үлкен үлкен жобаларды бастап жатыр міне осының барлығы біздің еліміздегі әлеуметтік әділеттілік мәселесін шешудің негізгі негізгі нышандары яғни мемлекет мемлекет болғандықтан осы ұлттық байлықты тең түрде бөлудің әртүрлі тетіктерін жасау керек Және біз екеуміз айтып кеткен мәселелердің барлығы сол ұлттық байлықты халықтың арасында бөле отырып біздің халқымыздың ә, мынау адам капиталын дамытудың жаңағы негізгі фундаменттер болып табылады жаңа ауыл мәселесін айтып кеттіңіз ерлан мырза өзім де ауылдан шыққанмын өзіңіз де ауылды аралап жүресіз жалпы ауылдағы енді шыны керек халықтың жағдайы қайда төмен бірақ дегенмен ауылдың адамдары біздің халқымыз сынбай еліміз аман болса екен шүкір шүкір деп отырған халқымыз да барлық ауылда тағы осы ауыл ө, тұрғындарына байланысты ауылдағы халықтың әлеуметтік жағдайын тұрғындардың әлеуметтік жағдайын көтерудің тағы қандай жолдары бар қазақстан халқының қырық пайызы ауылда тұрады енді ауылдағы әсіресе шалғай ауылдағы халықтың ең негізгі проблемасы ө, интернет ө, жоқ ұялы телефон жоқ жол жоқ және айтып кеттік білім деңгейі төмен және басқа да әлеуметтік әртүрлі тамақты ә, қарызға алады әлеуметтік әртүрлі қызметтер жоқ сондықтан мемлекеттің ең негізгі бүгінгі таңдағы міндеті ол сол ауылдың халқына міне осы интернет ә, телефон ә, және жол мәселесін шешіп беру бұл мына бүгінгі таңдағы президент тоқаевтың айтып отырған әділеттілік теңдік принциптерін қалыптастырудың ең негізгі фундаменті болып табылады білім беру иә yeah. э, инфрақұрылым yeah. медицина сонымен бірге сонымен бірге енді 30 жылдың ішінде ауылда тағы бір өте бір үлкен проблема ол жер жоқ кезінде жекешелендіру кезінде бүкіл жердің барлығын сол жергілікті жердің атқамінерлерімен қаладан келіп сол өзіміз айтып отырған жаңағы әртүрлі ірі топтардың өкілдері келіп сол жердің барын алып қойған яғни жер бүгінгі таңда сол бұрынғы атқамінерлермен қазіргі таңдағы латифунцистердің қолында және ең сорақысы осы жерді ол азаматтар көбінесе пайдаланбайды яғни өзі де пайдаланбайды сонымен бірге халықта та пайдалана алмай отыр сондықтан президент тоқаев осы пайдаланылмай жатқан жердің барлығын мемлекетке қайтару жөнінде тапсырма берген қазір биыл 5 миллион жер қайтарылды ә, келесі жылы қайтарылатын жердің ә, көлемі одан да үлкен 10-15 миллионға ә, жетеді енді міне сол жерді әділетті түрде қайтадан халыққа жергілікті халыққа бөліп беру керек ол үшін жер қатынастары жөніндегі заңда осы жер қайтадан конкурсқа түскен кезде жергілікті азаматтарға сол жерде тұратын азаматтарға артықшылық беру қарастырылған яғни олар сол жерде тұратын болса он балл алатын болады сонымен бірге екінші мәселе жер мәселе шешілетін болса екінші мәселе сол жерде жұмыс істеу үшін белгілі бір капитал қажет міне осы капиталды қалыптастыру үшін бір миллион ауылдағы бір миллион азаматты қамтитын кооперативтер құрылып соған бір триллион теңге ақша бөлінетін болады бұл енді қыруар қаржы және бұл қаржы бұрынғы сияқты әртүрлі ірі фирмалардың еншісіне кетпейді ол сол жерде тұрып жатқан жаңағы жеке қосалқы шаруашылықтарға берілетін болады яғни ауылдың халқына тікелей баратын қаржы бұл әрине ауыл халқының материалдық деңгейін біраз жерге көтеретін болады өйткені сүт мал құс етінің барлығы тікелей алынатын болады және азаматтар ә, тек қана сол жаңағы мал бағып емес соны ары малды асылдандыру немесе жердің құнарлығын арттыру бойынша да әртүрлі жұмыстар өтін болады бұл сол ауыл халқының бүгінгі таңдағы материалдық деңгейін көтерудің үлкен бір бағыты және әртүрлі ұлттық жобалар бар сол әртүрлі ұлттық жобалардың аясында ауылда 350 жүз ә, сапалы жаңа жұмыс орындар пайда болады бұл әрине бүгінгі таңда ауылда әсіресе тек қана сезондық жұмыспен отырған азаматтар үшін үлкен көмек болады қуаңшылық қазақстанда өкінішке орай екі жылдың ішінде бүкіл қазақстанда үлкен проблема қуаңшылық өйткені біз ә, біздің бала кезімізде су ә, табиғи заңды ресурс сияқты болып көрінетін ал ә, қазір ауылда су тапшы сондықтан ә, осы ә, 25 бес ә, жаңа плотина салынады сонымен бірге мынау ескі платиналардың барлығын ремонт жасау мәселесі де қарастырылған оның бәрі қыруар ақша ғой қайдан келген ақша бүгінгі таңда бұл ақшаның барлығы бюджетте қарастырылған бюджетте қарастырылған оның барлығы қазір жоспарланған міне осы мәселенің барлығы ауылдағы біздің өзіміздің ағайынның біздің туысқандарымыздың мынау әлеуметтік деңгейін экономикалық әлеуетін көтеруге бағытталған нақты нақты қадамдар ерлан мырза ә, жалпы қала қазағының бір бас ауруы баспана білесіз иә енді ой мынау ә, ауылдан неғып көшіп жатыр деп қаланы адамдар жақтыртпайды енді бала шаға болғаннан кейін адамдар енді әркім өзінің болашағын адам болсын деп балалардың бәрін қалаға жібереді е? өзіңіз білесіз ә, бұл тұрғыда тоқаевтың жеті жылда 111 миллион шаршы метр үй саламыз деген баспанасы басла жаңағы жақсы ұстанымы болды ұсынысы болды бұны халық менің ойымша өте жақсы қабылдады өткені шыны керек бәрімізге қазақтың ең бір сондай бір қалай айтады қазақтың ең бір сол Басты асуайымы сол баспана иә өйткені ешкім басты проблема ғой иә үйден үйге көшіп үйден үйге жаңағы қазір білесіз бар өсіп жатыр баға сондықтан да баспана мәселесі қазақ үшін халық үшін басты мәселе бұл тұрғыда ы тоқаевтың жаңа жақсы ұсынысы болды бұл бұл жерде бюджеттен қарастырылған ба бұл ұсыныс қалай бұл жерде ә, осы мәселені ә, біріншіден түсіну керек ә, екіншіден түсіндіріп өту керек 11 миллион ә, шаршы метр ә, деген ол мың тоғыз жылдан бастап екі жылға дейін қазақстанда жүз сексен миллион шаршы метр үй салынған яғни бірде жеті миллион үй бірде жеті миллион нақты үй енді келес жеті жылдың ішінде қазақстанда 111 миллион яғни 1 миллион 111 шаршы метр 1 миллион үй салыну керек бұл әрине үлкен қадам біздің халқымыздың мынау деңгейін шешу үшін бұл үлкен қадам енді әрбір азамат үшін ең негізгі мәселе баспана бірақ біз нарық заманды өмір сүріп жатырмыз сондықтан бұл мәселе мемлекеттік реттеу және сонымен бірге нарық тетіктері арқылы шешілетін болады дәл қазір қазақстанда 620 жүз мыңнан астам адам осы кезекте тұр үйгі. оның 228 жүз ол ерекше қажеттілігі бар азаматтар яғни мүгедек немесе мүгедек баласырап отырған немесе көп балалы жанұя деген сияқты ең бірінші міне осы азаматтардың жаңағы үй мәселесі бойынша проблемасы шешілуі қажет ол қала шешіледі бірінші ә, тоқаев осы ә, жалдамалы үй, үй алу бойынша осы ә, нарықтағы үй, үйлерді пайдаланудың тетігін қарастыруға тапсырма берді яғни ә, бүгінгі таңда мемлекет осы мынау ә, ә, нарықтағы үйлерді жалға алу мәселесін шешіп жатыр қазіргі таңда 34 төрт мың ә, өтініш келіп түскен 34 төрт мыңның сегіз қанағаттандырылған ә, яғни ә, мемлекет осы нарықтағы үйді жалға алуға қазір қаражат бөледі қазір 40 миллиард теңге бөлінген яғни бүгінгі таңда азаматтардың біраз бөлігі қазір міне осы қызметті пайдаланып отыр яғни кезекте Енді, тұрған адам кезекте тұрған адам ол, схемасы механизм қалай болады ә, ол ол ә, кезекте тұрған адам ә, жаңағы өтініш береді өтініш бірақ оның кезегі әлі келмесе ә, жоқ ол кезек, кезекте тұру керек міндетті керек, яғни, Тұру тұру кереккезегі келу керек Кезек келу керек және бұл ә, ә, мемлекеттің жаңағы үйі емес бұл екінші нарықтағы үй соны жалға алады соны жалға алу үшін мемлекет ақша төлейді қазір оның өзінің бір нормалары бар өзінің нормасы бүгінгі таңда 250 жүз елу мың теңге екі жүз елу мың теңгенің елу ә, пайызын мемлекет төлейді елу пайызын жаңағы ә, басқа да жаңағы источниктер арқылы келеді бұл бір бұл бір бағыт екінші бағыт ә, қазір ә, осы ә, осы очередьте тұрған азаматтардың үйге деген сұранысын шешу үшін елу ә, бес ә, ә, квартира салу мәселесі қазір шешіліп жатыр е, 25 бесінші жылға дейін елу бес үй салынады қазақстан бойынша иә ол квартира елу бес мың дегеніміз квартира салынады соның қазір соған 46 алты мың қырық алты мыңнан астам жеңілдетілген ә, жаңағы займ беру мәселесі шешіліп жатыр оның жиырма сегіз мыңы екі пайыз жиырма сегіз мың екі пайыз он сегіз мың бір жүзі бес ә, пайызбен беріледі енді өздеріңізге белгілі бүгінгі таңда инфляцияның өзі қазіргі қа деңгейін қанша екенін білесіздер сондықтан екі пайыз дегеніміз ол мүлдемге кәдімгі ешқандай пайызсыз суда деп айтуға болады сонымен бірге бұл тағы бір бағыты яғни очередьте ә, тұрған азаматтар олар сол жаңағы очереді келген кезде өздері барып жаңағы судан алып ары қарай жаңағы үймен қамтамасыз етіле беретін болады екінші үлкен бір бағыт ол жастарға ә, мынау жалдамалы үй беру осы астана алматы шымкент қалаларында 12 екі мың жас ә, жанұяға Ө, жалдамалы үй берілу мәселесі шешілген жылына Ө, үш мың үй салынады яғни үш мың отбасы жаңағы жалдамалы үйге келіп тұрады бірақ 5 жылдан кейін өздері жаңа қор жинағаннан кейін өздерінің жағдайын түзегеннен кейін олар ары қарай кетіп оның орнына басқа бір жастар келіп отыратын болады бұл қазір үш жүзнен асып жатыр сонымен бірге кіші қалаларда және ауылдарда 235 мүн үй салу үшін мемлекет инженерлік инфраструктураны алып келеді ол жерде үйді халықтың өзі үй салып болады. енді сонда егер қарап отырсаңыз жылына орты сеппен 15-5 миллион текше метр үй салынатын болса соның 1 миллион текше метріне мемлекет көмектесетін болады 1 миллион яғни ол мынау ерекше қажеттілігі бар азаматтар үшін ал енді 9 миллион текше метр ол нарықтан келеді яғни инвесторлар өздері салады оны халық өз сатып алады және ауылдарда 6 миллион текше метр үй салынады енді 6 миллион текше метр үй салу үшін мемлекет жаңегы инженерлік бүкіл инфрақұрылымның барын алып келеді және ауылда үй салатын болса мысалы үшін берегі бір фирма үй салатын болса соған мемлекет сексен пайызын қайтарып береді яғни мысал үшін сіз ауылға келіп жеңе белгілі бір жерде үй салдыңыз дейік ол жерге жаңағы қаладан специалисттер көшіп келді міне сол үйге кеткен бүкіл қаржының сексен пайызын мемлекет бизнесменге қайтадан қайтарып беретін болады бұл бүгінгі таңда сол жаңағы ауылдағы құрылысты қарқындатудың механизмдері қазір облыстарда өздері әртүрлі бағдарламалар жасап жатыр мысалы шығыс қазақстанда бір этажды шығыс деген бағдарлама бар ол бағдарламаның негізгі мәнісі әсіресе шекаралық ауылдарда бизнесмендер өздерге үй салады үй салып болғаннан кейін ол адамдар тұрақтағаннан кейін мемлекет сол салған үйдің бүкіл қаржысының барлығын бизнесменге қайтарып береді яғни қазірдің өзінде осы аймақтарда әртүрлі механизмдер жасалып жатыр сонда міне мемлекет жеке кәсіпкерлердің осындай әріптестігінің арқасында жылына қазақстанда 15-5 миллион текше метр жаңагі үй салыну керек сонда жеті жылдың ішінде ол екеуміз айтқан жңғы жүз он бір жетеді бұл біздің еліміздегі осы ә, жастар үшін әсіресе және ерекше қажеттілігі бар азаматтар үшін үй мәселесін шешудің үлкен механизмы. енді ә, қазақстан ә, мынау әлеуметтік мемлекет дегенмен енді ә, шынын айту керек бізде нарықтық жаңағы заңдылықтар да бар ә, сондықтан мемлекет бұл жерде осы ең бірінші осы ерекше қажеттілігі бар және сонымен бірге жастар үшін осы үй мәселесін шешіп беріп отыратын болады бұл жердегі жаңағы сіз айтып отырған осы ә, бағдарламаның ең негізгі мәні мен мағынасы осында сонда бір миллион шаршы қанша отбасы бойынша енді миллион жүз он бір мың текше метр дегеніміз бұл бір миллион үйжы жеті жылда, жылда. Да, салыну керек қазір үкіметтің алдында тұрған ең негізгі міндет міне осыны сапалы түрде орындап шығу керек бұған қазір жаңағы оның ішінде жаңа мен айтып кеттім сол жаңағы 15 те бес миллионның бір миллион текше метрі ол мемлекеттің өзінің тікелей қатысуымен салынатын болады өйткені бұл жастар үшін және сонымен бірге өзіміз айтып кеткен ерекше қажеттілігі бар азаматтар үшін, үшін бұл жердің басты жаңалығы менің ойымша екі пайызға баспана беру деген бізде болған жоқ болған да? жоқ екі пайыз содан кейін бес пайыз бес пайыздың өзі төмен өйткені бүгінгі таңда инфляцияның деңгейі бізде қазір 15 бес пайыз сондықтан ә, менің ойымша бұл шынын айту керек мемлекеттің сдасы деп айтуға болады келесі жылдан бастап іске асады иә бұл иә yeah. жақсы тағы да ә, енді бұл мәселеге де осый талқылап ә, сабақтасып ә, шығарып берсеңіз ә, сайлау бағдарламасынан жаңағы 3 миллион үш жүз мың адамды жұмыспен қамтимыз деді өзіңіз білесіз иә жұмыссыздық мәселесі де бізде қазір басты назарда тұрған мәселе бұл 3 миллион үш жүз мың адамды жұмыспен қамту қай сала бойынша қандай жұмыстар болады бұл жерде кімдер қамтамасыз етіледі қандай мамандықтар тұрақты жұмыс орындары бола әлде уақытша бола ма бұл қаншалықтыбұлде нақты ә, қадам қазір... ә, ең негізгі мәселе қазақстанда қазір тоғыз ұлттық жоба іс жүзіне асып жатыр міне бұл жаңағы жұмыс орындары осы ұлттық жобалардың аясында болады әрқайсысы енді ә, бүгінгі таңда сол жаңағы мен айтып отырған отырғанжң ұлттық жобалардың аясында үш жүз елу мың үш мың жұмыс жаңағы орынды қалыптасатын болады әр Иә, бойыншиә жылына елу мың сол елу мыңның 35 бес мыңы жастар үшін сонымен бірге бірде 5 миллион жұмыс орны ол енді ә, азаматтардың ә, мынау ә, табиғи қозғалысы болады яғни біреулер зейнетке шығады біреулер жұмыстан шығып кетеді сонымен бірге мынау завод фабрикаларда жаңа бір мамандықтар пайда болады деген сияқты бірде 5 миллион жұмыс орындары осындай жаңағы табиғи адамдардың қозғалысының нәтижесінде пайда болып отырады оны қазір мынау әлеуметтік сақтау министрлігі бұл мәселемен қазір тікелей айналысып жатыр сонымен бірге жаңа өзіміз айтқан жаңағы әртүрлі мына ұлттық жобалардың аясында жаңа жаңағы әртүрлі бизнестің жаңа жаңа бағыт, -бағыт, бағыт бағдарлары пайда болады міне осы бағыт бағдарларын жаңағы толтыру үшін 700 жүз мың жеке кәсіпкерлер пайда болады деген қазір нақты ұстаным бар бұл жеке кәсіпкерлердің жұмыс орындары тек қана қалада емес ең негізгісі аудандық деңгейде және ауылдық деңгейде жоспарланған яғни әрбір азамат және, жеке кәсіпкер болу үшін ең бірінші оқудан өтеді оны оқытады онан кейін оны сол жаңағы нарықтың нақты бір бағыт бағдарна байланысты жәңегі жұмыс беруге мемлекет өзі пәрмен жасайтын болады және оны бақылап отыратын болады ал енді 800 жүз жұмыс орны ол енді мынау қоғамдық жұмыстар қазақстан бойынша бұл бұрыннан бері практикада бар яғни қай жерде мысалы үшін азаматтарға қандай бір акиматтар өздері ұсынатын болады қоғамдық жұмысты бірақ бұл жерде де мынандай бір тағы бір нюанс бар ол жастарға арналған екі бағыт біреуі мынау жұмыс оқуды бітіргеннен кейін бірінші жұмыс орны деп аталатын бағдарлама яғни бірінші жұмыс орны деген бағдарлама жасқа жаңағы ә, жұмыс беруші ә, жұмыс орнын ұсынады сол жұмыс орнын ұсынған кезде мемлекет оған жүз мың теңгені мемлекет төлейді ал енді оның үстіндегі жетпіс мың бола ма тағы жүз мың теңге бола ма оны бизнесменнің өзі төлейді бұл жаңа бастама бұл жаңа бастама иә бұл жаңа бастама міне жаңағы жастар үшін осындай жағдай жасалады бұл бір жылға жасалады бірақ жаң жас өзінің квалификациясын көрсететін болса ол әрине сол жерде жұмыста ары қарай қалатын болады екінші ол жаңағы бағыт ол енді жастардың ауылға жаңағы жұмыс орнына баруы ол бұрыннан бері бар ә, дипломмен ауылға деген ол ә, бұл бағдарлама бойынша да осы ауылға егер жастар келетін болса оларды ұм, бірінші жұмыспен қамту мәселесі екінші оларды үймен қамту мәселесін мемлекет өзі шешіп беретін болады міне ә, жаңағы біздің еліміздегі айтып отырған жаңағы үште үш миллион жұмыс орындарының нақты бағыт бағдары бұл жаңағы үш үш миллион жұмыс орнының Екіде үш миллионы яғни жетпіс бес пайызы ол жастарға арналған яғни жастарға ауылда аудандық облыстық деңгейде жәңеғы қалада осындай үлкен бір жаңағы перспективалар ашылып отыр сонымен сұрайын дегенім жаңа біз айттыңыз ауылдарда робототехника кабинеттер ашылады жаңа жаңағы медициналық кабинеттер ашылады дегенде кадр мәселесі туады кім онда барып жұмыс жасайды қазір ауылдағы ең негізгі проблема ә, ол мұғалімдер саласында да әрине кадрлар бірақ осы үш миллион үш жүз мыңның жұмыс орнына кіретін шығар иә бүгінгі таңда мұғалімдердің жалақысы ә, ол өте жоғары оны айту керек қазір ауылдағы және қаладағы мұғалімдердің жалақысы бірдей ә, ма бірдей бірдей қарамайды иә қаша қазір ауылда кейбір мұғалімдер 500 жүз мыңнан алады өйткені жаңағы өзінің кәсіби ә, ә, деңгейі бар басқада қосылған кезде сондай деңгейге жетеді қазір мұғалімдердің жалақысы өте жоғары сондықтан қазір ауылда егер бұрын мұғалімнен кететін болса қазір керісінше ауылда көбінесе азаматтар қайтадан мұғалімдікке қайтып жатыр оны біз өзіміз көріп отырмыз бірақ бұл жерде әрине мектептерді ә, мынау жаңа ә, жаңа кадрлармен қамтамасыз ету мәселесі әлі күнге дейін бар бірақ ол мәселені шешу үшін қазір мемлекеттің тетіктері бар бірінші ә, жаңағы үймен қамтамасыз ету екінші ә, тек қана осы республикалық бюджетте емес жергілікті бюджеттің өзінде азаматтардан ынталандыру үшін және подъемныйларда беріледі және жеті кабинет ә, дегеніміз яғни қазақстанда жеті мектеп болатын болса ол әрбір мектепті қамтиды яғни ауылдағы әрбір мектепті қамтитын болады ешқандай ауыл ұмыт қалынбайды мүлдемге мүлдемге өйткені бұл бағдарлама сол ауылдың мектептеріне көбінесе бағытталған жақсы Ә, тағы бір сұрақ ә, партия жанындағы сыбайлас жемқорлықпен күрес кеңесін өзіңіз басқарғаныңызды білеміз тоқаев мырза да өз бағдарламасында сыбайлас жемқорлықпен күресті одан әрі жалғастырамыз деп нық айтты енді қазір жаңа қазақстан деп жатырмыз жалпы жаңа қазақстанда қазіргі заман жаңаша талаптарын қойып жатыр осындай ә, турбалентті дейміз ба бәрі ауысып жатқан заманда ә, ә, жемқорлықты түбірмен ә, жою мүмкін ба қашан ә, қазақстан ә, жемқорлықтан толығымен арылып шығамыз бізге осы үкіметті басқарып отырған азаматтардың пиғылын өзгерту керек енді пиғылын өзгерту үшін мүлдем басқа адамдар келу керек деп ойлаймын керек мына отыз жылдың ішінде министр немесе бастық болсаң Ө, сен міндетті түрде бай болуың керек деген жаңағы бір пікір қалыптасқан және министрлікке көбінесе мүмкін сол байу үшін де барған шығар сондықтан мынау моральдық бір жаңа тетіктер керек Өз, жаңа өзің дұрыс айтасың жаңа азаматтар келу керек міндетті түрде келу керек жаңа моральдық тұғырнама жасау керек ол халыққа мемлекетке қызмет ету риясыз қызмет етудің біз амалын қарастыруымыз керек сонымен бірге ә, мынау бүкіл бюджет процесінің барлығы ашық болу керек ол халықтан ә, жасыратын түк те жоқ сондықтан ә, министрлік болсын квази мемлекеттік сектор болсын бүкіл жаңғы бюджеттің барлығы ашық халықтың ә, мынау көз алдында болу керек сол кезде ә, ешқандай ә, жаңағы Ә, белгілі бір жағдай қалыптаспайды жаңағы жемқорлық үшін және ә, екінші жағынан қазақтың бір жақсы мақалы бар балық басынан сірейді дейді жемқорлық қайдан пайда болады жемқорлық жаңағы ә, анау ә, жаңағы ә, мемлекеттің басында азаматтардың өздері байып жататын болса өздері мынау қазақстанның бүкіл байлығының барлығын қалтасына салып болатын болса өздері дүние қоңызы болатын болса әрине халықтың моральдық пәтәрпеті өзгеріп кетеді сондықтан ең негізгі мәселе ол осы біздің моральдық жаңа, жаңа тұғырнама жасау керек сонымен бірге әрине осы мемлекетке елге риясыз мынау ашық қызмет етуге дайын жаңа азаматтар келуі қажет және ең негізгісі ең негізгісі ол бюджет ашық болу керек бюджет ашық болатын болса онда ә, жемқорлыққа ешқандай белгілі бір фундамент болмайды қазір біздің бюджет ашық па қазір ашық қазір ашық ә, бүгінгі таңда он, о, о, 19 триллион теңгенің елу ә, бір пайызы ә, ол мынау ә, әлеуметтік мәселелер шешуге бағытталған жаңа екеуміз айтып отырған әлеуметтік мәселелер шешуге бағытталған басқасы ә, қорғаныс Ә, және біздің еліміздегі инфрақұрылымдық мәселелер мәселелерді шешуге бағытталған енді бюджетпен танысамын тан деген азаматтардың барлығы ә, парламенттің сайтында біздің бюджет ол тұрады ең негізгі мәселе ә, енді республикалық бюджет ол расында да ашық біз қазір осы аймақтық аудандық қалалық облыстық деңгейдегі бюджеттердің ашықтығын қамтамасыз етуіміз керек ол тек қана ашық болмау керек сол бюджетті сол жерде халық өзі қалыптастыру өз керек мысалы үшін аудандық деңгейде қай жолды жөндеу керек қай жерде свет салу керек қай жерде мысалы үшін жаңегы канализацияны ремонт жасау керек сол жерде халықтың өзі біледі ғой сондықтан негізінде О, аудандық облыстық деңгейде бюджетті сол жердің халқының өзі қалыптастыру керек хотя бы бюджеттің бір елу пайызын өздері өз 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 қалыптастыру керек сол кезде ә, жаңағы халықтық қоғамдық бақылау болады енді ә, көрдің бе біз бүгінгі таңдағы біз айтып жатырмыз ғой жаңа қазақстан деп жаңа қазақстанды қалыптастыратын ол билік емес ол азаматтар сондықтан ә, бізге осы біріншіден жаңа екеміз айтып отырған мынау жаңа моральдық тұғырнамасы бар азаматтар келу керек екіншіден қоғамдық бақылауды қалыптастыру керек оның кейбір нышандары қазір мен аудандарда көріп жүрмін ауданға барған кезде азаматтар кәдімгіше мысал үшін бір жолға бір үлкен контракт болатын болса сол жолдың контрактісінің жаңағы ішіндегі нышандарының бәрін тексеріп жолдың сапасын тексеріп сондай әрекеттер жасайды менің ойымша бұл өте дұрыс міне осы бағытты бүкіл қазақстан бойынша жаңағы дамыту керек егер азаматтар ә, ә, өздері осылай бақылау жасайтын болса онда ә, әрине ә, бюджеттің әрбір тиынына ә, ә, жауап беретін болады ол тек қана жаңағы әкімшілік емес бұл жердегі мәселе былай қой. қазір біздегі мынау сатып алу заңының өзі мемлекеттік сатып алу заңының өзі ә, ң ауы мен бауы өте көп мемлекеттік сатып алу заңы ол жаңағы қызметтің немесе белгілі бір жұмыстың бағасының төмендегенде бағытталған сонда мына шығыс қазақстандағы мектепке бір допты жаңағы әкелуді ана батыс қазақстандағы біреу ұтып алуы мүмкін олар бірін бірі көрмейді ал енді жаңағы сол жаңағы қызметтің барлығы сапасы өте нашар болып жатады ол адамдар таба алмайды өйткені қазіргі барлығы ана электрондық жүйемен жасалады ғой жаңағы сатып алу қызметінің барлығы сондықтан менің ойымша қазір бұдан да кетіп керісінше жаңағы сол мемлекеттік қызметті немесе сол жаңағы жұмыстың сапасына назар аудару керек және екінші бір мәселе енді мемлекеттік сатып алу дегеніміз ол сол жергілікті халықтың әлеуметтік деңгейін көтерудің механизмі яғни ә, сол ә, жаңағы конкурстың барлығын менің ойымша сол ә, жергілікті халықтың жергілікті азаматтардың өздері алу керек өйткені сол жерде тұрады ғой олар сіздер ана шекаралық аудандарға өздеріңіз барып көріңіздер олар қазір мысалы үшін ә, өздері сол ауданның ә, жаңағы конкурстарына қатыса алмайтын болса ә, өздері ауданның бюджетін бақылай алмайтын болса өздері сол жердегі экономикалық қатынасқа араласа алмайтын болса онда олар ол жерде неге тұрады деген сұрақ болады сондықтан азаматтарда сол жерде тұруға ынталандыру үшін ә, осындай ә, жаңағы мемлекеттік сатып алудың өзінің белгілі бір механизмдерін жасау керек онсыз болмайды әрине әрине ерлан мырза енді сіз депутат ретінде саясаттанушы ретінде мен маған қызығырақ сіздің пікірлеріңіз жалпы осы сайлау алдында алты кандидаттың әрқайсын бағдарламасын біз оқып сараптап күнде материалдар беріп жатырмыз әрқайсын әрине ә, көбінде әділеттілік әділетке жету тақырыбы басты назарға алынған ә, енді әділеттілік дегенде өзіңіз білесіз қаңтардағы газ елу деп өзенде ереуілге шыққандардың да басты талабы ішіндегі жүрегіндегі ол әділеттілік болды иә ә. қоғамның әділеттілікке әділдікке сұранысы қазір өте жоғары бұл ә, менің ойымша бұны билік өте жақсы түсіну керек түсініп отыр деген үміттемін әркім әрине өзінше түсінеді иә жаңаөзендіктер үшін ол Қаз елу болды сол уақытта қазір біреу үшін әділеттілік ол әйтеуір ә, несиесін төлеп аман есен күн көрсе біреу үшін әділеттілік білім алу біреу үшін әділеттілік ә, сапалы ә, медициналық қызметті ә, алу иә сіздің ә, ойыңыз сізге әділетті қазақстан деген сіз үшін не қазақстан республикасының азаматы ең бірінші билік халықтың ә, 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 алдында адал болу біздегі енді өкінішке орай мынау саяси тарихта көріп отырмыз ғой осы ө, мемлекетті басқарып отырған азаматтар көбінесе өзіне жұмыс істеп кеткен өзінің мүддесіне өзінің, өзінің айналасының мүддесінеасүшн сонда халық қайда қалды деген сұрақ пайда болады сондықтан ең бірінші мәселе ол қандай да болмасын билік халықтың алдында шынайы таза адал болу керек екінші бір мәселе ол мына біздің әке шешеміз ата бабамыз қалыптастырып кеткен біздің еліміздегі осы материалдық игіліктер завод фабрика әртүрлі нысандардың барлығы ол бүкіл біздің халқымызға тиесілі болу керек өйткені ол жерде әрбір қазақстандықтың әрбір біздің әке шешеміздің қайсының еңбегі бар мынау қазақстанның конституциясының алтыншы бабында жер және жер ресурстары қазақстан халқының меншігі деп жазылған бұл дұрыс енді енді осы біздің мемлекетіміздің осы бүкіл материалдық байлықтарының барлығы әділетті түрде бөліну керек ол міндетті түрде сол жаңағы бүкіл байлықтың барлығын халыққа бөліп беру емес ол оның механизмдері болу керек мысалы үшін біздің өсіп келе жатқан бүкіл балаларымыздың барлығы білімге қолжетімділігі тең болу керек ең негізгісі солардың білім деңгейін көтеру керек екінші ә, мынау алыс шалғай ауылдарда тұратын ә, азаматтардың ә, мынау технологияға қолжетімділігі көп болу керек енді өзіңіз ойлап қараңызшы біз 21 бірінші ғасырда өмір сүреміз ал енді анау мен ауылдарды нақты ауылдарды айтып бере аламын интернет жоқ әлі күнге дейін азаматтар мынау ә, ұялы телефонмен сөйлесу үшін таудан тауға секіріп жүреді жол жоқ сондықтан әділеттілік дегеніміз ол екінші осы бүкіл қазақстанның аймақтарының барлығындағы әлеуметтік экономикалық жағдай бірдей болу керек мысалы үшін атырау облысы қазақстанның мемлекетінің бюджетінің ең негізгі донорларының бірі ал енді атырау облысында қазір аудандық деңгейде жолдың жағдайы өте төмен атырау облысының мысалы үшін балаларының білім деңгейі қазақстанда төмен ол неге төмен міне неге сол атырау облысының жаңеғы бүкіл ресурстарын пайдаланып отырып сол жердің балаларына біз білім алу үшін нақты жағдай жасап бермейміз әділеттілік дегеніміз сонымен бірге мынау аймақтық экономикалық әділеттілік міне егер біздің билігіміз адал болатын болса егер бізде бүкіл саяси институттардың барлығы жұмыс істеп тұратын болса егер біздің мемлекетімізде осы ұлттық байлық бүкіл халықтың арасында әділетті түрде бөлінетін болса менің ойымша әділетті қазақстан дегеніміз осы ерлан мырза саясаттанушы ретінде айтсаңыз қоғамның саяси мәдениетін қалай көтеруге болады қоғамның саяси мәдениеті ә, сайлау көп болған кезде көтеріледі мынау құрланды, президент тоқаев осы үш жылдың ішінде біздің еліміз, елімізде перманентті саяси реформалар жасап жатыр бүгінгі таңда қазір аудандық деңгейдегі ауыл кент қалалардың әкімдері тікелей сайланып жатыр қазір келесі жылдан бастап аудандық деңгейдегі әкімдердің тікелей сайлауы басталады келесі жылдан бастап енді келесі жылы өздеріңізге белгілі жергілікті мәслихат облыстық мәслихат сонымен бірге мәжілістің тікелей сайлауы болады міне осындай сайлаулардан өткен азаматтардың жәңеғы әрбір азамат өзінің дауысының қажет екендігін сезінген кезде біздің елімізде эволюциялық тұрғыдағы саяси мәдениет қалыптасады тоқаевтың айтып отырғаны осы яғни әрбір азамат конституциядағы ең негізгі құқы сайлауға және сайлануға құқын иелену керек және әрбір азамат өзінің дауысы ол мемлекет үшін қажет екендігін түсінген кезде әрине біздің елімізде азаматтардың жаңа тұрпаттағы саяси мәдениеті қалыптасады саяси мәдениет дегеніміз ол заң және процедура вообще демократия дегеніміз ол заң тәртіп және процедура демократия дегеніміз процедура сондықтан біздің саяси мәдениетіміз ол сол процедуралар болу керек яғни егер белгілі бір саяси жетістікке жеткің келсе сен сайлауға түсуің керек сайлауда жеңіп шықсаң сен онда әрине халық таныған саясаткерсің ә, біздің елімізге ә, міндетті түрде тек қана эволюциялық өзгерістер керек өйткені бүгінгі таңда қазақстанның геосаяси жағдайы өте күрделі біздің екі жағымызда екі алпауыт тұр мынау дүниедегі ең үлкен фундаменталды жаман өзгеріс бар өте жаман өзгеріс яғни дүние жүзінде халықаралық құқықты мойындамайтын мемлекеттер пайда болды және ол мемлекеттер біздің көршілеріміз сондықтан қазақстанда саяси процестердің барлығы тек қана эволюциялық тұрғыда болу керек және үй артында кісі бар деген үлкен бір ұғым бар біздің жаңағы география деген ол үкім біздің географиялық жағдайымыз өте күрделі әрбір азамат белгілі бір саяси қадам жасаған кезде міне осы есте болу керек әрине біз өзіміздің қазақстанымыздың территориясын алып алып европаға көшкіміз келетін шығар ал бірақ енді біз олай жасай алмаймыз ғой өкінішке орай біздің географиялық жа... тұрағымыз осы жер біз осы жерден ешқайда кетпейміз ешқайда көшпейміз қайда барамыз біз барлығымыз қазақпыз сондықтан ә, осы біздің ә, мемлекеттік тұтастығымызды сақтап қалу ол ең бірінші біздің өзіміздің еншіміз мемлекеттік тұтастықты сақтау үшін мемлекеттің ішінде бірлік болу керек әрине бізге демократия қажет бізге плюрализм қажет бізге саяси өзгеріс қажет бірақ ол саяси өзгеріс демократияның барлығы біздің мемлекетіміздің тұтастығы мен қазақстан мемлекетін дамытуға бағытталу керек өйткені ә, біз екемізде қазақстаннан басқа отанымыз жоқ отанымызға қызмет ету дегеніміз міне мені осы менің ойымша құрметті қазақ елі құрметті оқырмандар елімізде үлкен саяси реформалар жүріп жатыр сіз саясатпен айналыспасаңыз саясат сізбен айналысып деген жақсы сөз бар сондықтан да ә, құрметті халайық белсенді болайық ә, саяси реформаларға белсенді қатысыңыздар олды бағдарламалармен танысып ә, талап ете біліңіздер сайлауға бару керек бұл біздің азаматтық ә, парзымыз. иә ыыы ә, сондықтан да белсенді болуға шақырамын құрметті оқырмандар бізде бүгін қонақта болған ұлыста қонақта болған ыыы ә, мәжіліс депутаты ыыы әлеуметтік желілерде өзім жеке оқып қарап мониторлап цитаталап жүрген азаматымыз ерлан мырза көп рахмет ә, сол барлық Сізді жасап ға. жатқан жұмысымыз жаңа бірнеше рет айттыңыз адал болайық дедіңіз мемлекетшіл болайық дедіңіз депутаттар болсын мәслихатта министрлікте шенеуніктердің барлығы ә, менің ойымша осындай мемлекетшіл адал адамдар келу керек ә, сондай уақыт туды сондықтан да жаңа қазақстанды әділетті қазақстанды құрметті қалайық бірге жасайық бұл жерде ешкімге сенудің қажеті жоқ әркім өзінен бастау керек әділеттілік деген өзіміздің ішкі принциптерімізден басталады аман сау болуңуздар рахмет е көп рахмтсзеге рахмет сізге сау болуңуз